Ордабасы ауданына қарасты Шұбарсу елді мекенінде спорт кешені ашылды. Жаңа нысан күрделі жөндеуден өтіп, спорттық жабдықтармен толығып, қолданысқа беріліп отыр. Заман талабына сай жасалған кешен спорт сүйер жастар үшін жиі жиналатын орынға айналмақ. Тақырыпта тілші тарқатсын. Заманауи кешенде бокс, күрес, шахмат, үстел теннисі секілді тағда басқа спорт түрлеріне арналған үйірмелер бар. Тіпті балалар үшін де барлық жағдай жасалған. Спорттың бірнеше түрімен еркін айналысуға болады. Кең әрі мүмкіндігі мол нысан тұрғындарға қуаныш сыйлап отыр. Бүгінгі Ордабасы спорт кешені ашылуымен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Енді мемлекет басшысы өзінің былтырғы жылы Қазақстан халқына арнаған жолдауында her bir canın, her bir jastın sanatındağı jastardın sportpen kamtu, onun içinde buharalık sportpen kamtu da tapsırgan bolatın. Osı bağıtta odanda köptegen sport nısandarı, infrakurulumdarı jumıstarı jürgizilip jatır. Budan bölek tek memlekettik emes, bizdin kasipkerlerimiz de osı sport salasında köptegen kıymaratlardı salıp paydalanuğa berilip jatır. Бүгінгі таңның өзінде ауданда 5 кәсіпкер осы мемлекеттік спорттық тапсырыс аясында жұмыс жасап жатыр. Бүгін міне Шұбарсу ауылындағы ашылғалы отырған спорт комплексі осы ауылдың 1000-ға жуық баласын спортпен қамтиды. Жаңа айтқанда 50 топ болып осында мықты деген 15 жаттықтырушы осы ауылдың азаматтарының әлемдік деңгейдегі олимпиадаларға жұмыс жасайтын бір комплекс болды. Табылайды. Сондықтан мерекелеріңізді тағы да құттықтаймыз. Осындай қуанышымыз көп болсын дейміз ауылымызда. Бүгінгі іс-шараның мақсаты мынау Ордабасы ауданының тұрғындарын, оның ішінде Шұбарсу ауылдық округінің Ордабасы спорт кешенін ашудамыз. Бұл спорт кешенінің мақсаты осы Шұбарсу ауылының тұрғындарының жастарын спортпен баулу және де салауатты өмір салтын ұстану мақсатында жаттығу жасатудамыз. Бұл Ордабасы спорт кешені 1000 балаға дейін жаттығу жасатуға мүмкіндігі бар. Қазірге 400-ден астам бала жаттығу жасауда. Бұл спорт кешенінде 2 ауысымда жаттығу жасай алады. Оқушылар таңғы 10-нан 12-ге дейін, кешкі 4-тен 6-ға дейін жаттығу жасай алады. Және де бұл спорт кешені ақысыз тегін жаттығу жасайды оқушылар. Және де бұл спорт кешенінде келесідей бөлімдер бар жаттығу жасайтын. Және дзюдо күресі, қазақ күресі, бокс, карате, тайквондо бар. Одан кейін теннис бар, шахмат бар. Әскери төбелес дейді ғой, ММА бар. Я өзім де спортпен айналысқам, жас кезімде қазақ күресімен айналысқам, белгілі бір дәрежелерге жетіп. Одан кейінгі жаңылдық біздің мақсатымыз мынау қазіргі Шұбарсу ауылында бұндай спорт кешені жоқ деуге болады. Осындай бөлімдермен, жабдықтармен жабдықталған бөлім жоқ. Сондай мақсатында ауыл жастарын спортпен баулу біздің мақсатымыз. Осы ауыл аумағындағы тұрғындар арасындағы салауатты өмір салтын насихаттаумен қатар бұқаралық дене шынықтыру жұмыстары өз деңгейінде жүргізіліп жатыр. Халық игілігіне берілген спорт кешенінде қазіргі таңда 100-ден астам бала келіп үйірмелерге қатысуда. Мен осы спортпен айналысып жүргеніме 10 жылдан астам уақыт болды. Қазақ күресінен және әскери самбодан Қазақстан Республикасының спорт шеберімін. Осы жаттықтырушы қызметін атқарып жүргеніме 2 жылдан астам уақыт болды. Темірлан елді мекенінде 30-ға жуық оқушым бар. Мынау осы Ордабасы ауданы Шұбарсу елді мекенінде асып жатқан Ордабасы спорт кешенінде осы асылған себебі осы жерден жас балуандарды дайындап Құдай қаласа биік белестерден көрініп Қазақстан чемпиондарының, облыс чемпиондарын дайындау мақсатында осы жерге келіп қызмет жасап жатырмыз қазіргі таңда. Мен шәкірттерім ішінде облыс чемпиондары бар, республикалық чемпион жарыстардың чемпиондары бар. Менің осы спортқа тренер жаттықтырушы болып келгеніме көп уақыт болған жоқ, 2 жылдай уақыт болды. Бұл өте аз уақыт негізі. Жетеді деп ойлаймын, қазірше результат нормаль. Қоғамдық маңызға ие спорттың адам өмірінен алар орны зор. Спорт кешені көпшілік көңілінен шығатындай етіп жабдықталған. Қажетті спорт құралдары мен жаттығуға арналған жабдықтар да жетерлік. Назгүл Батырхан, Бекасыл Ералы, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.